Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде даналық бейсенбі жобасы жүйелі түрде өз жұмысын жүргізіп келеді. Жобаның мақсаты қоғамға белгілі қайраткерлермен, өнер және спорт саласында жетістікке жеткен тұлғалармен, танымал кәсіпкерлермен оқушыларды жүздестіру арқылы сол кісілердің өнегелі өмір жолдарын насихаттау. Осы мақсатта мектебімізде Серік Сапиев, Александр Винокуров, Жазира Жаппарқұл сынды спорт саңлақтары, Амангелді Рысмендиев, Бақыт Кенжебаев та бірқатар кәсіпкерлер, ақындар мен жазушылар, айтыскерлер мен әншілер қонақта болған. Және жыл сайын тұңғыш президент күні қарсаңында елбасының балалық шақтан бірге болған достарын, курстастарын шақыртып, сұхбаттасу мектебімізде дәстүрге айналған. Желтоқсан айында біз еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлының досы, курстасы әрі Қарағанды металлургия зауытында еңбек жолын бірге бастаған азамат Амидолла Ермахамбетов атамызбен бірге танысқан едік. Сол кезде біз бұл кісінің өз аузынан жас сұлтанның досқа адалдығын, әр тапсырмаға жауапкершілікпен қарайтындығын және өз басын емес көптің қамын ойлай білетін көш басшылығы сол бала кезден бері қалыптасқан қасиеттер екенін білдік. Және бұл кісі осы өткен жазда 104 жасқа келіп қайтыс болған ұстаздары Сейітхан Исаевтың студент Сұлтан жайлы өз пікірін, естеліктерін айтты. Әрине, елбасы жайлы киноларды да, кітаптарды да оқып жүрміз. Дей тұрғанмен, осындай бетпе-бет жүздесулерден өсемін, өнемін деген оқушылардың тұлға болып қалыптасуына үлкен септігі бар.